Кеш жарық. Жаңа енді адам күні адаммен ғой. Жұмыстан шығып келе жатсам, жаңа мәселемді қозғап айтып жатсам, системаны, дейді, өзгерте алмайсың, дейді. Сен бір жалғыз өзіңсің, дейді. 5 миллион, 100 миллион адамға қарсы келе алмайсың, системаны өзгерте алмайсың, дейді. Бір жауыз бар да, бүкіл адамды қырып жойып, алтынымен қорқытып отырған. Бәрі соның айтқанын тыңдайды екен. Ал бір адам әділ іздеп, әділдік іздеп, әділдікке, жақсылыққа қарай жүгірсе, оны ешкім тыңдамайды екен. Сонда не болғаны бұның? Сонда адамдар жамандыққа, қорыққанның құлы, сондай ғана жүгіреді, ал әділдікке, жақсылыққа, кереметтікке